Ауыр атлетикадан Азия және ел чемпионы Айдар Қазов петропавлдық жеткіншектерге шеберлік сыныбын өткізді. Биыл облыстық спорт интернатына ауыр атлетші болуды көздейтін 10 ұл қыз келіпті. Олар спорт шағаларымен тілдесіп, көкейдегі сұрақтарын қойды. Айту керек, жасөспірімдер мұндай мүмкіндікке спорт күні қарсаңында ие болып отыр. Спорт интернатына жаңадан 10 ұл қыз келіпті. Оларды мұнда ауылдарынан ауыр атлетші боламыз деген арман жетелеп әкелген. Көздегендері біреу чемпион болу. Олардың қарап бой түзейтін адамы да бар. Ол жерлесіміз 21 жасар ауыр атлетші Айдар Қазов. Азия чемпионатында спорттың дәл осы түрінен еліміздің қоржынын алғаш алтынмен майлады. Былтыр Тайландта 197 килограмм зіл темірді басына асыра көтеріп рекорд орнатты. Бірақ жерлесіміз биыл өтіп жатқан 31-ші жазғы олимпиада ойындарына кеткелі тұрған жерінен жолдан қалды. Спорттың бұл түрмен айналысқаныма 9 жыл болды. Жеткендерім аз да көп те емес. Олимпиадаға дайындалдым. Бірақ дәл соңғы уақытта бармайтыным мәлім болды. Допинг дауына байланысты Қазақстанға берілген 6 лицензияның бірі шегерілді. Болашағым алда ғой. Енді әлем чемпионатына дайындықты бастаймын. Өңірде спортпен айналысатын ұл-қыздардың көптігі қуантады. Ауыр атлетика бойынша өңірдің бас жаттықтырушысы Ерік Әлібаев шәкіртімен мақтанады. Рио-де-Жанейроға барғанда қола қанжығалап келер еді дейді ол. Ауыл баласы Айдар кішкентайынан спортқа ден қойып Петропавл қаласына келуді армандапты. Арманшыл бозбала ендігі әлемнің 10-нан артық еліндегі байрақты бәсекеде ел туын желбіретіп үлгерді. Бүгін ол артынан табандап келе жатқан ол қыздарға шеберлік сыныбын көрсетті, сұрақтарына жауап берді. Маған бұл жерде өте ұнайды. Ғабит Мүсірепов ауданынан келдім. Мен кішкентай болсам да осы үлкен күш жігерді талап ететін спорт түрін таңдадым. Жетістікке жеткім келеді. Айдар аға сияқты әлемді аралағым келеді. Мен осы спорт түрімен 3 жылдан бері айналысып жүрмін. Менде Айдар Қазов сияқты 15 жасымда спорт шебері атағын алдым. Жаттықтырушымыз сенен көп үміт күтемін дейді. Сондықтан барымды салып жаттыға беремін. Бүгінде спорт интернатта ауыр атлетика десе ішкен асын жерге қоятын 30-ға жуық тәрбиеленуші бар. Өңірдегі спорттың дамуына үлес қосамыз деген тілекпен осы жердің түлегі Ренат Баударбеков Алматыдағы оқуын аяқтай сала туған жеріне оралыпты. Осы солтүстік Қазақстан облысында жақсы мықты спортшыларды дайындаймын деген үміттемін. Осы енді менің спортшыларым Айдардың жетістігіне жетсін деп техниканы үйретеміз. Қалай штанга көтеруге, қалай штанга дегеніне өзі осы спорт түріне тартамыз. Айдар Қазов жеткіншектерге алдарына мақсат қойып, оған жету жолында талмай еңбектену керектігін айтты. Ақбөпе Тәңірберген, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.